Қазақстанда 23 жыл жұмыс істеген Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы 200-ге жобаға қаржы құйған. Негізінен еліміз бойынша Шығыс Қазақстан, Маңғыстау және Қызылорда облыстарының кәсіпкерлері қолдау тапты. Енді келер жылы бұл тізімге Ақтөбе облысы қосылмақ. Қазіргі таңда инклюзивті даму, әлеуметтік қорғау, бизнес, экология сияқты салаларда 20 жоба іске асуда. Яғни даму бағдарламасымен қаржы алған кәсіпкер бір жылда қарызын пайсыз қайтара алады. Ал мұндай мүмкіндікке қол жеткізе алатын азаматтарды іріктеп алуға жергілікті үкіметтік емес ұйымдар көмектеседі. Ал қарызын қайтарғандардың ақшасы үкіметтік емес ұйымдарда қалып, кейін ол өңірді әрі қарай дамытуға жаратылады. Жыл сайын осы бағдарлама арқылы 200 жаңа жұмыс орны ашылады. Айта кетсек, Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасы арқылы қаржылай қолдауға ие болу үшін кепілдік мүлік пен бизнестегі тәжірибенің болуы міндет емес. Ал әр облысқа берілетін қаражат мөлшері 100 мың доллардан аспайды. Мы долго работаем с каждым заемщиком. Қаржылай қолдаудан үмітті әр азаматпен біз жеке жұмыс істейміз. Әсіресе ауыл аймақтарда кәсіп ашқысы келетін тұрғындарға басымдық береміз. Сондай-ақ екінші деңгейлі банктен ақша ала алмайтын азаматтарды таңдаймыз. Бағдарламамен қаражат алғандардың көбі қарызын уақытылы қайтарады. Мысалы, Шығыс Қазақстанда кәсіпкерлердің 80% алған мерзімінде қайтарса, Маңғыстау мен Қызылорда облыстарында бұл көрсеткіш 90% құрайды.